Биыл қара күрешесі Қажымұқанұлы Мұнайтбасовтың туғанына 150 жыл. Қажымұқан Мұнайтбасұлы қазақ халқының маңдайына біткен тұңғыш кәсіпқой балуаны. Тұтас ғұмырын спортқа, күрес өнеріне арнап, ұлан қайыр жері мен өршіл халқын бірінші болып өзге жұртқа паш еткен, өзінен бұрынғы қандастары баспаған топырақты басып, көрмеген елді көріп, өзге қазақ тақпаған алтын күміс медальдарды мойнына тұңғыш етілген Қажымұқан бабамыз. Бабамыздың мерейтойына арналған біздің мектебімізде көптеген іс-шаралар өткізілуде. Солардың бірі ұлтын әлемге танытқан балуан атты ашық тәрбие сағаты. Өскелең ұрпаққа балуан бабамыздың ерлігі мен балуандығын насихаттап, үлгі ету басты міндетіміз деп ойлаймын. Сабақ барысында Қажымұқан бабамыздың Темірлан ауылында өткізілген мерейтойдан көптеген бейне материалдар қолданылды. Солардың бірі Қажымұқан бабамыздың немересі, белгілі композитор Бақытжан ағамыздың авторлық әні алғаш рет бейне көрініс арқылы көрсетілді. Одан басқа есте қалатындай оқушыларға Қажымұқан бабамыздың бейнесі салынған төс белгі таратылды. Қажымұқанның қазақта күші басқан, балуандықтан айтайын біраз дастан. Орыс балуан атанып 12 жыл, 24 патшалықтың жерін басқан, жерін басқан. 24 патшаны аралаған, балуанды неше таудай жараладым. Жүрегімді жылытқан жылуымы туған жерде ыстықты таба алмадым, таба алмадым. Болып өстім несібен, менің түзден кім бар екен елінен күдер үзген. Есіме туған елім түскен уақытта жас томалап түседі ау екі көзден, екі көзден.